себебі тік бұрыш, тік төрт бұрыштың диагональдары өзара тең, қиылыс нүктесінде және қақ бөлінеді. Онда мына төртеу өзара бір-біріне тең. Онда үш бұрыш OAD-ы ол тең бір үш бұрыш, мына екі бүйрек қабырғалар тең. Олай болса, табанда бұрыштар да тең. 28 болса, мына жағы 28. Енді үстіңгі бөлікті алайық. AOD бұрышын. Бұрыш AOD тең 180 градус минус 28-дің екеуі, 28 қосылған 28 деп жақшаға жазамыз. Яғни 56. 180-ден 56-ны азайтсақ, 124 градус. Енді ары қарай. Мына бұрышты таптық. Бізге EOD деген сөз ол EOA мен AOD-ның қосындысы. Енді біз EOA-ны табайық. Мына бізде 90 градусқа тең. Себебі бұл бізде BOA бұрышының медианасы болып тұр. Мына тең қабырғасын екіге бөліп тұр. Ол бізде тең бір үш бұрыш болғандықтан ол әрі медиана, әрі биіктік, әрі бисектриса болады деген теорема бар. Мынаумен мынау да тең. Енді мына 62 болса, мына 90 болса, онда үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180, немесе тік бұрышты үш бұрыштың екі бұрышының қосындысы 90. Онда мына мынаны табу үшін 90-нан 62-ні азайтамыз. Яғни бұрыш EOA тең болады 90 азайтылған 62. Бізде болады 28 градус. Так, 28. Мына жер 28-ге теңген. Енді EOD-ны табу үшін бұрыш EOD тең болады. Ол EOA мен бұрыш EOA қосылған бұрыш AOD. Бұрыш AOD. Яғни мына бұрыш пен мына бұрыштың қосындысы бүкіл EOD-ны береткен. EOA деген бізде 28 градус қосылған, AOD деген 24. Қосатын болсақ, 100, мұнда 140-152 градус екен. Жауабы 152 деген А жауабы. Келесі есеп. Цилиндрдің көлемін табыңдар. Цилиндрдің көлемінің формасы V тең S көбейтілген H. S деген табанының ауданы, H деген биіктік. Енді S деген бізде табаны ол әрине дөңгелек. Дөңгелектің ауданы PR квадрат көбейтілген H. Ал бізде мына 60 градус болса, мына жері 30 градус. Енді бізде теорема бар тік бұрышты үш бұрышта. 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең, 6 болса мына жақ 3-ке тең болады. Яғни ол AO деген бізде радиусқа тең. Енді орнына қоямыз P көбейтілген R деген 3-ке тең, 3-тің квадраты 9. Енді H табайық, мына H деген ол OO1. Ол Пифагор теоремасымен 6-ның квадраты 36, түбір астында 36, гипотенузаның квадраты минус катеттің квадраты 9. Ол 25, 25-тен 5 шығады екен. Көбейтілген 5. Сонда болады 45 пи. Нені ұмытып кеттік біз? 6-ны 3, 36-тан 9-ды азайтсақ, 36-тан 9-ды азайтсақ 25 емес. 36-тан 9-ды азайтсақ, түбір астында 27 қалады екен. Так, мұнда түбір астында 27. Сонда 27 деген сөз ол 9 көбейтілген 3 деген, 9-дан 3 шығады, сонда 9 көбейтілген 3, 9-дан 3, 3-ті 9-ға 27 пи, түбір астында 3. Жауабы С екен. Келесі, шеңбердің бір нүктесінен өзара перпендикуляр болатын шеңбер саламыз. Бір нүктесінен 10 және 24 болатын екі хорда жүргізілген өзара перпендикуляр. Бұлай екі хорда жүргіземіз. Хорда деген кез келген екі нүктені қосатын кесінді. Ең үлкен хорда ол диаметр болып табылады. Мына бізде өзара 90 градус, біреуі 10-ға тең, біреуі 24-ке тең. Екі хорда жүргізген шеңбердің радиусы неге тең? Радиусын табуымыз керек. Радиус дегенімізді былай да қоссақ болады. Мына жерге алайын, шытып. Мына радиус болса былай да қосуға болады, немесе былай да қосуға болады. Мынау да радиус, мынау да радиус. Осыны табу керек. Мынау да радиус, ортасынан қоссақ та.